Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Назарларыңызда заң шығарушы органның сан-салалы жұмысын саралайтын парламент бағдарламасы. Сонымен бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Елімізде жәбірленушілердің құқығын қорғау мақсатында қор құрылмақ. Депутат Рамазан Сарпеков арнайы заң келер жылдан кешікпей қабылданатынын мәлімдеді. Кезінде жекешеленіп кеткен балалар лагерлерін қайтарып алу керек. Мәжіліс депутаты Майра Айсина үкімет басшысына осындай ұсыныс жасап отыр. Қылмыстық іс жүргізу кодексінің жобасы келесі аптада мәжілістің жалпы отырысына екінші оқылымға шығарылмақ. Құжатты заңнама және сот құқықтық реформа комитеті қарап шығып, осындай шешімге келді. Жобаның жаңалығы аз емес. Мәселен, қылмыстық іс жүргізу тәртібімен уақыты едәуір қысқарып отыр. Сондай-ақ күдікті өз еркімен қылмысын мойындаса және жәбірленуші тараптың шығынын өтеп берсе, қаралған жазаның тең жартысын ғана алады. Бұл орайда алғаш рет жәбірленушілердің құқығын қорғау, оның ішінде өтемақы алуын қамтамасыз етудің нақты тетіктері жазылған. Мысалы үшін, кінәлі адам, сотталушы адам, жаңағы соған келген материалдық залалды өндіріп бере алмайтын болатын болса, соған арнайы қор құрылады. Ол бүткіл өркениетті елдерде озық осындай қылмыстық процесс жақсы жетілген мемлекеттерде бар. Ол қорға жаңағы кінәлі адамның мүлкін сатудан, сол адамның есепшотында ақша қаражаты болатын болса, соны тәркілеуден, сосын жаңағы басқа да сол жәбірленуші адамға қол ұшын берем деген адамдар болатын болса, солардан түскен жаңағы көмек болатын болса, соның барлығы арнайы қорда жиналады. Депутаттың айтуынша, осы орайда келер жылдан кешікпей арнайы заң қабылданады. Ал түскен ақшалар қаржы министрлігінің есебінде болады. Сондай-ақ заң жобасындағы тағы бір жаңалықтардың бірі, бір жылдан астам мерзімге соттауға болатын істерге байланысты күдіктінің аңдау, телефонын тыңдау секілді 10 түрлі тергеу амалдарын жүргізуге рұқсат берілгелі отыр. Ал сот аса ауыр қылмыс жасамаса және қашып кету қаупі болмаса, күдіктіні кепілдікке ақша қойдырып босаталады. Бұл тергеу абақтыларында отырған азаматтардың санын азайту үшін қажет дейді мамандар. Сондай-ақ үй қамақта ұстау тәжірибесін кеңірек қолдану көзделіп отыр. Барлық уақытта адамды қамауда ұстай беру деген ол дұрыс нәрсе емес, түсінуіміз керек. Оның өзінің негізі бар. Оңды солды маған билік берілген екен, мен осы прокурор екен немесе судья екенмін деген сияқты адамды көрінген қылмыспен қамаудың қажеті жоқ. Осыған біз соған балама ретінде осындай енгізіп отырмыз қазір. Қазіргі таңда істі болған азаматқа мемлекет есебінен тағайындалған адвокаттың сыйақы алу-алмауы тергеушілердің берген мәліметіне байланысты болатыны белгілі. Сондықтан олар құқық қорғаушылардың қас-қабағына қарап жұмыс істеп жүргенін жасырын емес. Заң жобасында бұл мәселе де шешілген, енді сыйақы тағайындау құзыры адвокаттар алқасына берілмек. Кезінде жекешеленіп кеткен балалар лагерлерін қайтарып алу керек. Мәжіліс депутаты Майра Айсина үкімет басшысына осындай ұсыныс жасап отыр. Себебі мәжілісменнің сөзіне қарағанда бұл нысандардың көбі мақсатына пайдаланылмай отыр. Оның үстіне жұмыс істеп тұрғандарына жолдама алу құны қымбат болғандықтан тұрмыс төмен отбасылар балаларын жазғы демалыста лагерлерге жібере алмай жүр. Жазғы еңбек тоқсанында балалар мен жасөспірімдерді еңбекке тәрбиелеудің ең жақсы дәстүрлері өкінішке орай жойылып, бүгінгі таңда жандандыру жұмысымен ешкім айланысып отырған жоқ. Осы мәселелерді шешу үшін өзіміздің ұсыныстарымызды қоса бере отырып, премьер-министрге тиісті орталық және жергілікті органдарға тапсырма беруді ұсынамыз. Елімізде автомобиль көлігі мен жүк тасымалы саласындағы жағдай ушығып, шектен шығып барады. Үкімет басшысына сауал жолдаған мәжіліс депутаты Роман Ким осылай деп мәлімдеді. Себебі үкімет өзге түсетін салмақты 8 тоннадан асырмай, 25 тоннаға дейін жүк артып жүре алатын көліктердің қозғалысына шектеу қойып отыр. Бұл шағын және орта бизнестің дамуына кедергі келтіріп, құрылыс жұмыстарының бәсеңдеуіне әкелуде, дейді халық қалаулысы. По объему грузоперевозок. Салмаққа байланысты шектеуге үлкен жүк көтер алатын автокрандар, автомиксерлер секілді қазіргі құрылыс нарығының ажырамас бөлігі саналатын арнайы техникаларды әлігіп кетті. Бұл жағдайдан ауыр салмақты ірі көлемді ауыл шаруашылығы техникалары бар көптеген отандық ауыл шаруашылығы кәсіпорындары да зардап шегуде. Соның кесірінен заңды бизнес сыбайлас жемқорлық арқылы жұмыс істеуге мәжбүр. Бүгінде кәсіпкерлер көлік инспекциясымен өзара келісіп, жүк тасымалын баяғыша жүзеге асырып жатқанын жасыруға болмайды. Осымен біздің бағдарламамызға бөлінген уақыт аяқталды. Егер сіздер заң шығару саласындағы жаңалықтар жайлы дер кезінде біліп отырғыңыз келсе, күн сайын эфирге шығатын парламент бағдарламасын жібере алмаңыздар. Аман, сау болыңыздар.